2021 жылдың күз мезгіліне арналған жұлдыз жорамал. Армысыздар, құрметті достар. Жұлдыздардың күз мезгіліне бізге қандай тосын сый әзірлеп қойғанын осы шығарылымда білетін боламыз. Ең алдымен күз айларындағы жалпы орын алатын жағдайларға тоқталып кетсек. Одан кейін әрбір белгі өкіліне арналған жұмыс пен мәнсәп, денсаулық пен сұлулыққа қатысты жеке жорамалдарға тоқталатын боламын. 2021 жылдың күз мезгілі барлық адамзат үшін тынығуға, энергия көзін қайта толтыру үшін қолайлы кезең. Бұл кезеңде жұмысқа аса күш салып, мәнсәп жолында тер төгудің қажеті жоқ. Әлбетте, көпшілік жаз мезгілінде жақсылап тынығып алады. Дегенмен де, күз айларында өзіңізден тым көп нәтижені талап етудің қажеті жоқ. Себебі, адамдардың басым бөлігі белсенді әрекет етуге әзір емес. Бұл кезеңді қатты суық қыстан кейінгі көктемнің басымен салыстыруға болады. Сол себепті де, ең басты шаруаларыңызды бірінші орынға қойып, өзіңізге тым ауыр жүк артушы болмаңыз. Қыркүйек айы. Алғашқы 10 күндік. Бұл уақытта Марс пен Нептун ғаламшарлары бір-біріне қарама-қарсы бағытта орналасады. Сондықтан да бұл уақытта өзгелердің сізді адастыруынан, алдап соғуынан сақ болғаныңыз жөн. Барлығына бірдей сенім артуға болмайды, тіпті ең сенімді деген адамдардың өзі де сізді ыңғайсыз жағдайда қалдырулары мүмкін. Келіп түсетін барлық ақпараттарды жіті тексеріп алғайсыз. Көзіңіз анық жеткеннен кейін ғана нақты шаруаларды қолға алуға болады. Ал көз жеткізбей қолға алған шаруаларыңыздан шикілік шығып, қателіктерді түзету тым көп уақыт алуы мүмкін. Қыркүйектің 10-нан 15-не дейінгі аралық. Бұл кезеңде адамдардан жауапкершілік сезімі алшақтай бастағандай болады. Көбінесе романтикалық сипаттағы дүниелерді аңсайды. Дәлірек айтар болсақ, бір реттік кездесулер мен бос сөйлесулерді іздеп тұрғандай әсер қалдырады. Мұндай сәттерде көбісі жеңіл ләззатқа бату үшін үлкен көлемдегі ақшаның басына су құю әбден мүмкін. Сол себепті де бұл уақытта сезімге ерік бере бермей, ақылыңызды да тыңдаған абзал. 15-і мен 22-ші қыркүйек аралығында. Бұл кезеңде Марс ғаламшары үлкен үстемдік ететіндіктен энергетикалық тепе-теңдік жойылады. Бұл кезеңде адамдардың не істемек болып тұрғанын тұспалдау өте қиын болмақ. Себебі адамдар Марстың ықпалынан күтпеген әрекеттерді жасауға икем тұрады. Алдымен жасарын жасап, артынан барып ойланады. Сондықтан да бұл кезеңде жасайтын жұмыстарыңызды, шаруаларыңызды ертерек алдын ала жоспарлап қойған дұрыс болмақ. Сонымен қатар өзгелерге көп үміт артпаңыз. 22-ші қыркүйектен бастап күзгі тепе-теңдік орнай бастайды. Бұл уақытта күн жүйесі жер бетіне барынша көп энергия жібереді. Осының арқасында көптеген адамдардың өмірінде оңтайлы өзгерістер орын алып, қуанышты жағдайлар көбейеді. Сол себепті де осы күннен бастап ең пайдалы шаруаларды қолға алып, жемісті әрекет жасауға дайын болыңыз. Ең бастысы, ешкімге жамандық тілеп, жаман әрекет жасаудан аулақ болғайсыз. Тіпті жағымсыз сөз айтудың өзі де сізге бумеранг секілді жылдам оралады. Қазан айы. Бұл уақытта Плутон ғаламшары тіке бағытта қозғалады. Бұл дегеніміз көбіміздің өмірімізде жағымды өзгерістердің басталатынын көрсетеді. Тәуекелді жағдайлар, шиеленістер, тіпті депрессия салған қиын кезеңдер сейіле бастайды. Барлығы әп-сәтте шешімін дереу таппағанымен, қазан айында көптеген мәселелер оң шешімін табады. Тек қиялға берілмей, орын алған өзгерістерді нақты көре біліп, нақты шешім қабылдай біліңіз. Қазан айындағы жайлылық пен тұрақтылық 27-сіне дейін созады. Ал қазанның 27-сінен бастап, адамдардың арасындағы қарым-қатынастарда қиындық орнай бастайды. Тіпті кейбір адамдардың іс-әрекеттеріне қарап, оларды тануда қиынға соғуы мүмкін. Өзіңіз қанша жерден жақынмын, немесе арада 100%-дық сенімдік бар дегеннің өзінде де біраз сақ болуға кеңес береміз. Іштарлық, көреалмаушылық, шындықты біле тұра оны жасырып қалу секілді дүниелерге куә болуыңыз әбден мүмкін. Егер күрделі мәселелерді талқылап, өзгелермен ақылдасу қажет болса, тек ең сенімді әрі уақыт пен шынайылығы, адалдығы дәлелденген адамдарға ғана толық сенім артыңыз. Жұлдыздар бұл кезеңге қызбалыққа салынбау керектігін ескертеді. Марстың ықпалы күшті болғандықтан адамдар бір-бірімен ұрысуға, өзінің позициясын дәлелдеуге бейім тұрады. Қараша айы. Қараша айындағы планеталардың қозғалысы да көптеген адамдардың эмоционалдық жағдайына тікелей әсер береді. Көңіл-күйдегі қарама-қайшылықтар,
ішкі эмоциясын сыртқа шығара алмау секілді ыңғайсыздықтар байқалады. Ең қызығы, адамдар бір-біріне қамқорлық танытудан алшақ секілді көрінеді. Турасын айтқанда, эгоистік сипаттағы мінез пайда болғандай. Дегенмен де, жақындарыңызбен қарым-қатынастарыңызды бұзып алмас үшін, барынша жылырақ болып, қажет кезде қол ұшын созуды ұмытпаңыз. Қарашаның 6-шы жұлдызынан бастап, ақпараттар көзі ұлғая түседі. Көптеген хабарласулар, хат алмасулар жиілейді. Жұмыс барысында сақ болғайсыз, себебі әріптестер арасындағы бәсекелестік өрбіп, бір-бірінің аяғынан шалу оқиғасы жиілейді. Егер өзіңіз осындай адамдардың әрекетіне куә бола қалсаңыз, ондай адамдардан бойыңызда аулақ ұстаған жөн. 22 қарашадан бастап өте керемет жақсы өзгерістер басталады. Көптеген адамдар сәттілікке қол жеткізіп, достық, махаббат қарым-қатынастары берік бола түспек. Сонымен қатар, қызықты шытырман оқиғалар, саяхаттаулар секілді нәрселер жиі орын алады. Дәл осы уақыттан бастап, неғұрлым белсенді әрекет ете білсеңіз, соғұрлым мол несібені қанжығаңызға байлай аласыз. От және ауа белгісіндегі белгілер өздерін барлығынан да бақыттырақ сезінетін болады. Олардың қатарына тоқты, арыстан, мерген, егіздер, таразы және су құйғыштар жатады. Жұлдыздар бұл кезеңде қол қосырып отыруға болмайтынын ескертеді. Үйде қамалып, керуетте жата бергендерге ешқандай да өзгеріс, ешқандай да оңтайлы мүмкіндіктер берілмейді. Қарашаның соңғы күндерінде адамдардың бір-бірімен түсіністігі артады. Осы уақытта маңызды сөйлесулер, келіссөздерді жүргізуге мүмкіндік бар. Өзіңізді мазалап жүрген сұрақтарыңды жауабын табуға мүмкіндік болады, сондықтан да қапы қалмаңыз. Ал ендігі кезекте әр белг өкілдеріне жеке-жеке тоқталатын боламыз. Тоқта, жұмыс пен мансап. Жұмыс барысында өсіп, табысын ұлғайтқысы келетін тоқтыларға барынша батылырақ болып, нақтылық танытуға кеңес береміз. Ойыңыз сан жаққа жүгіретін болса, сіз ешқандай да нәтижені бағындыра алмайсыз. Өз биігіңіз үшін күресіңіз. Аталған кеңестерге құлақ асар болсаңыз, күз мезгілінде дегеніңізге 100% қол жеткізеріңіз сөзсіз. Сұлулық пен денсаулық. Жаңашылдықты жаныңыз қалаған болса, өз бет-әлпетіңізге өзгеріс жасаудан қорықпаңыз. Көз қорқақ, қол батыр демекші, мамандармен кеңесіп, жаңа дүниелерді байқап көріңіз. Сұлулық тек қана қыздарға емес, ер адамдарға да қажет дүние. Өзіңізге күтім жасаудан қысылмаңыз. Өзін сыйлаған адам өзіне лайықты күтім жасайды. Денсаулыққа келер болсақ, барлығы ойдағыдай болуы тиіс. Тек уақытылы тексеріліп тұруды ұмытпаңыз. Торпақ, жұмыс пен мансап. Жұмысыңыздағы жетістіктер мен жеңілістердің барлығы тек қана менің өзіме байланысты деген ойлардан аулақ болыңыз. Барлық айтылған сөздер мен ескертпелерді, мақтауларды да тым жақын қабылдаушы болмаңыз. Сонда ғана карьералық өсудің орын алып жатқан сезетін боласыз. Ал әрбір сөзге мән беріп, оның түпкі идеясына талдау жасар болсаңыз, уақытыңызды бос нәрселерге жұмсап, бір орында ғана қалып қоясыз. Сұлулық пен денсаулық. Сіздің бет-әлпетіңіз, сұлулығыңыз, сіздің қанша уақыт ұйықтап, қанша уақыт демалғаныңызға тікелей байланысты. Сол себепті де ұйқы мен тынығуға дұрыс уақыт бөліңіз. Егіздер, жұмыс пен мансап. Күздің ортасына қарай орын алатын ыңғайсыз жағдайларға бола мазастана бермеңіз. Қараша айына қарай жағдайлардың барлығы дұрысталып, тұрақталады. Сондай-ақ, оң өзгерістер орын алмақ. Еңсеңізді тік ұстап, өз міндеттеріңізді таза орындап шығыңыз. Сұлулық пен денсаулық. Күзгі уақытта тұмау мен салқын тигізіп алудан аулақ болғайсыз. Организміңізге таза жемістер мен көкөністер қажет. Сондай-ақ, тамақ жеу режиміңізді де бір ретке келтіріп, оны үнемі қадағалап жүріңіз. Шаян, жұмыс пен мансап. Егер жұмыс ауыстыру жағын ойлап жүрсеңіз, мұны байқап көруге болады. Жұлдыздар, жұмысқа қатысты сұхбат, яғни собеседование жақсы өтеді дейді. Егер қазіргі жұмыс орныңызда қалуды жөн деп тапсаңыз, сәл күте тұрыңыз. Өзіңіз қалаған жағымды өзгерістердің ауылы ұзақ емес. Денсаулық пен сұлулық. Киіміңізге мән беріңіз. Адам көркі шүберек демекші, киімге қарап сізді қарсы алады. Шаяндар эмоционалды адам болғандықтан, оларға өзгелердің қалай қарағанында маңызды, сондықтан да өзіңізге көбірек көңіл бөліп, ішкі еркіндікті сезіне біліңіз. Арыстан, жұмыс пен мансап. Кәсіби салаңызда тәуекелге барудың еш қажеті жоқ, себебі бұл тәуекелдерден сізге келіп кетер ешқандай да пайда жоқ. Сондықтан да жұмысыңызда әрекет ету барысында да қауіпсіздеу әрекет ету жоспарын жасап алыңыз. Арыстандарға қазіргі таңда тұрақтылық қажет. Сұлулық пен денсаулық.
Сіздің өзіңізді жақсы сезінуіңізге жеке өміріңіздегі жағдайлар, оның ішінде интимдік өміріңізде көп әсерін тигізеді. Сүйіктіңізге барынша жақын болып, жылуыңызды аямаңыз. Егер жалғыз болсаңыз, күз мезгілі көптен күткен адамыңызды жолықтыру үшін таптырмас уақыт. Тек күзгі депрессияға салынудан аулақ болыңыз. Бекеш, жұмыс пен мансап. Кәсіби салаңыздағы беделіңіз сіздің қосымша қабілеттеріңіздің арқасында арта түспек. Тым қарапайым бола бермеңіз. Қолыңыздан келетін дүниелерді көрсетуден қысылмаңыз. Сіздің алтын қолды шебер екендігіңізді байқаған жоғардағылар сізді қажетті маман ретінде сыйлап, көтерілуіңіз де ғажап емес. Тек жастық асында үндемес болып қалудан сақтаныңыз. Сұлулық пен денсаулық бекештер үшін сыртқы көрініс, бет әлпет үнемі бірінші орында тұрады. Егер өзіңізге ұнамайтын нәрселерді түзеткіңіз келіп жүрсе, күз мезгілінде мұны қолға алуға зор мүмкіндік бар. Ең бастысы, медициналық немесе косметологиялық процедуралардан еш қорықпаңыз. Бет адамның айнасы демекші, мұның барлығын өзіңізге салып жатқан капитал ретінде қабылдаңыз. Таразы, мәнсап пен жұмыс. Егер жұмысыңызда сәттілікті бағындырғыңыз келсе, өзіңіз ойдан шығарып алатын қорқыныштар мен қауіптерден арыла біліңіз. Ең батыл таразылар ғана күз мезгілінде дегеніне жете алады. Денсаулық пен сұлулық. Таразыларға күз мезгілінде витаминдер жиынтығын қабылдау өте маңызды, себебі витамин жетіспеушілігі байқалады. Сонымен қатар ас ішуге де мән беріңіз. Жеген калорияңызды санап, қажетті жаттығуларды жасап жүруді де ұмытпаңыз. Саршаян. Жұмыс пен мансап. Көз жұма сала тәуекелдерге барушы болмаңыз. Осы видеоның басында айтылғандай, күз мезгілінде үлкен бір өзгерістерді күтудің еш қажеті жоқ. Тек жүйелі түрде әрекет етіп, әр нәрсені рет-ретімен, уақытымен атқаруды қолға алыңыз. Сонда ғана барлығы да дұрыс болмақ. Денсаулық пен сұлулық. Сіздің сұлулығыңызға ерекше жерлерді тамашалап, қала сыртына шығу, таза ауада серуендеу жақсы әсерін береді. Саршаяндар табиғатынан еңбек басты адам болғандықтан демалысқа қажетті уақытты бөле бермейді. Бұл үлкен қателік. Сондықтан да өзіңізге серуендеуге мүмкіндік беріңіз. Мерген, жұмыс пен мансап. Сіздің сәттілігіңіз өте күшті бақталастық пен бәсекелестіктің нәтижесіне тікелей байланысты болады. Себебі жаныңызда бәсекелес адамдар өте көп. Өз жолыңызды тауып, соған ден қоя біліңіз. Өзінің дара жолын тауып, сонымен жүре білген мергендер ғана ешкімге шаң жуытпай озық тұратын болады. Денсаулық пен сұлулық. Жұлдыздар бет терісінде мәселелер бар кейбір мергендерге бет терісіне күтім жасауға кеңес береді. Сондай-ақ тым абыржудың да қажеті жоқ. Абыржу, уайымға салынудың өзі де сіздің бет әлпетіңізге, денсаулығыңызға кері әсер етеді. Ғаламтордың өзінен өзіңізді алаңдатқан түрлі мәселелердің шешімін табудың түрлі амалдарын табуға болатынын естен шығармаңыз. Тәуешкі, жұмыс пен мансап. Тым көп нәрсені күтесіз. Шыдамсыздық танытудың еш керек жоқ, күте білген жөн. Себебі, күз мезгіліндегі жағдайлар өте баяу жүреді. Сәттілікке түбі жетесіз, бірақ жүйелілік пен тұрақтылықты естен шығармаңыз. Денсаулық пен сұлулық. Жұлдыздар абайсызда денені сырып алу, құлап қалу сынды қауіпті жағдайлардың көп болатынын ескертеді. Сол себепті де үнемі мұқият әрі сақ болғайсыз. Тәуекелді, қауіпті тәжірибелерден бойыңызды аулақ ұстаңыз. Соқойғыш, жұмыс пен мансап. Күзге қарай жұмысыңызда мәселелер туындауы мүмкін. Мұның басты себебі адамдармен өзара түсінбестіктің орын алуы. Сізге әріптестеріңізге барынша жақын болып, өзара түсіністік орнатуға кеңес береміз. Сондай-ақ жаңа танысулар да сізге еш артықтық етпейді. Сұлулық пен денсаулық. Салқын жерде көп болмауға тырысыңыз, ал жалпылай айтқанда денсаулық пен сұлулығыңызға қатысты ешқандай да қауіп немесе ыңғайсыздық байқалмайды, себебі сіз бәрін бақылауда ұстай білесіз. Балықтар, жұмыс пен мансап. Егер жаңа белестерді бағындыруды қаласаңыз, өзіңізден беделді, тәжірибесі мол адамдардың кеңестеріне құлақ асуды үйреніңіз. Қысылмаңыз. Өзіңізге түсініксіз дүниелердің анық-қанығын біліп алмайынша өзіңізді тоқтатпаңыз. Барынша икемдесіз, бірақ жалқаулыққа жиі жол беріп қоясыз. Тұлғалық өсу жағына да мән беріп қойған абзал. Денсаулық пен сұлулық. Күз мезгілінде өзіңіздің ерекше түсіңізді байқап, қысқасын айтқанда өзіңізге ғашық бола түсесіз. Әлбетте, өзін жақсы көрген адамды өзгелер де жақсы көреді, сыйлайды. Тек мен-меншіл болудан аулақ болыңыз. Сонда бәрі дұрыс болмақ.
Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.